Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, бүгінгі психология пәні бойынша өтетін дәрісіміздің тақырыбы қабілет. Қарастырылатын сұрақтар қабілет туралы жалпы ұғым, қабілеттердің негізгі сипаттамалары, қабілет және нышан, қабілеттің түрлері мен түрлі деңгейлері. Қабілет дегеніміз адамның бір іс-әрекетті орындауда әр қырлы деңгейде көрінетін жеке қасиеті. Оны данышпандар асыл мұраға да теңейді. Өйткені кез келген адамда ерекше бір көзге түсетін қасиет болады. Егер де сол адам оны қастерлеп, өмірмен біте қайнасып жүруіне үнемі жағдай жасап отырса, иесінің қолынан келмейтін нәрсе жоқ. Мұндай жан бәрібір өзінің алдына қойған мақсатына жетіп, еңбегінің жемісін татады. Олардың өз отбасына да, туған-туыс қоғамына да тигізетін пайдасы зор. Белгілі бір істі үздік орындауға мүмкіндік беретін адамның әр түрлі жеке қасиеттерінің қиысып келуін, яғни адам қасиеттерінің синтезін қабілет деп атайды. Қабілет негізінен екіге бөлінеді. Адамның ақыл-ой өзгешеліктерінің жеке қасиеттерін көрсететін кез келген адамнан табылатын жалпы қабілет. Ақылдың орамдылығы мен сыншылдығы, материалды еске тез қалдыра алу, зейінділік пен бақылағыштық, зеректік пен тапқырлық осы секілді ақыл-ой әрекетінде көрінетін өзгешеліктер жалпы қабілет болып табылады. Іс-әрекеттің жеке салаларында ғана көрініп, оның нәтижелі орындалуына мүмкіндік беретін қабілетті арнаулық қабілет деп атайды. Бұған суретшінің, музыканттың, актердің, спортшының, математика ғалымының, ақын жазушысының қабілеттерін жатқызуға болады. Соңғы кездері кейбір зерттеушілер қабілеттің үшінші түрі деп практикалық іске қабілеттілікті айтып жүр. Бұған ұйымдастырушылық, педагогтік қабілеттерді жатқызады. Қабілеттердің осы түрлері іс-әрекеттің басты сапаларына орайлас бөлінеді. Қабілет адамның даралық психологиялық ерекшелігі. Ол туа пайда болатын нәрсе. Қабілеттің дамуына негіз болатын анатомиялық және физиологиялық ерекшелік ол нышан. Нышанның табиғи негізі жоғары жүйке жүйесінің қызметтері, бас миындағы миллиардтаған жасушаның қозу, тежелу сияқты сан қилы әрекеті және олардың алмасып отыруы. Ол өмір тәжірибесі, тәлім-тәрбие істері нәтижесінде үнемі дамып жетіледі. Нышан сан қилы мағынада көрініс береді. Мәселен, әлеуметтік ортаның тәрбие мен оқыту істерінің және түрлі жағдайлардың әсерінен келген бір нышандар негізінде түрлі қабілеттердің дамуы мүмкін. Мәселен, бойында шапшаңдық пен дәлдік, ептілік пен шеберлік нышандары бар адамдар тіршілік жағдайы мен қызмет саласына сай әр түрлі қабілетке ие болуы мүмкін. Нышанның ерекше түрі адамда жас кезінен байқалады. Адам қабілетінің даралық ерекшеліктеріне талант, дарындылық, данышпандылық сияқты қасиеттерде жатады. Дарындылық адамның белгілі бір іске деген айрықша қабілеттілігі, өмірдің қандай да бір саласында өзін ерекше қырынан көрсетуі. Қабілеттің жоғары деңгейде дамуы талант деп аталады. Талант адамның нақты бір істі нәтижелі орындауындағы қабілеттің бір шама жағымды қасиеттерінің өзара байланысты түрде үндесуі. Талантты адам өмірде белгілі бір пайдалы әрекетпен шұғылданады, сол бағытта ірі жетістіктерге де жетеді. Адам қабілетіндегі дарындылығы мен таланты одан әрі дамып, данышпандық қасиет тудырады. Бұл адамның іс-әрекетінің
ең жоғарғы дәрежеге көтерілуі. Данышпандық қасиет адамның жалпы және арнаулы қабілеттерінің жинақталып, ерекше нәтижелерге қол жеткізуі. Бүгінгі дәріске пайдаланылған әдебиеттер тізімі «Психология адамзат ақыл-ойының қазынасы», Жұмасова «Психология», Жақыпов «Жалпы психология», Сәбет Бабаев «Жалпы психология», тағы да басқа оқу құралдары. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.